Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы – беттерді модельдеу және оны тұрғызу. Дәріс мақсаты – үш өлшемді координаты жүйесінде объектілердің бет жақты моделін тұрғызу және оны редакторлеу туралы ақпарат беру. Дәріс жоспары – бірінші беттік модельдеу түсінігі, екінші – беттік модельдеуді редакторлеу құралдары. AutoCAD редакторында үш түрлі базалық типтегі модельдерді құруға болады. Бірінші каркасты модель, екінші бет жақты модель, үшінші қатты денелі модель. Бет жақты модельде қырлары жақтары анықталады, бірақ ішкі жағы бос болады да, оның көлемі болғанмен салмағы массасы болмайды. Мәселен, кубтың беттік моделіне бос жәшікті елестетуге болмайды. Беттік модельдеу күрделі формула объектілердің нақты бейнесін көрсете алады. Каркасты модельден айырмашылығы беттік модельдер өзінің арғы жағында тұрған объектіні көрсетпейтін мүмкіндігі бар және көлеңкесін түсіре алады. AutoCAD үш өлшемді беттерді көпбұрышты торлар негізінде құрады, немесе әртүрлі бұрышпен орналасқан жазық жақтардың жиынтығы ретінде құрылады. Мұндай торлар төбелердің жиынтығынан тұрады. Бұл төбелер жақтың бір-бірімен қиылысатын қырларының нүктелері болып табылады. Осы торлар және оларды аппроксимациялау арқылы жазық беттерді тұрғызуға болады. Беттік модельдің кемшілігі оның физикалық қасиеттерінде. Олардың салмағы, ауырлық күші, тағы басқа ақпараттарын ала алмаймыз. Сондықтан нақты объектілерді торлар арқылы модельдеуді объектінің қандай материалдан жасағандығына байланысыз жағдайда қолданады. AutoCAD-та беттік модельдерді құру поверхность мәзірінде орналасқан командалар арқылы құрылады. Поверхность мәзірінде стандартты геометриялық денелердің беттік моделін құратын 11 батырма бар. Немесе, рисование мәзірінде поверхности ішкі мәзірінің көмегімен құруға болады. Бет жақты модельді құру үшін келесі құралдар қолданылады. Бірінші, жазық бет құралы, торлы бет құралы, сығып шығару құралы, қима бойынша, ығысу, ауысу құралы, тұйықтау құралы, ұзарту құралы, түйіндестіру құралы, жақты ығыстыру құралы, және айналдыру құралы. Бедевит құралы пайдалану арқылы беттік модель құруға мысал келтірейік. Екі өлшемді төрт бұрыш берілсін. Бедевит құралын таңдау командасы орындалғанда объектіні ерекшелеу туралы бұйрық шығады. Объекті ерекшеленіп
Enter пернесі басылады. Келесі бұйрықта сығып шығару биіктігін көрсету сұралады. Биіктік енгізілген соң Enter пернесін басу арқылы команданы аяқтаймыз. Сонда келесі суреттегідей беттік модель пайда болады. Пайда болған беттік модельдің қасиетін қарайық. Берілген беттік модельдің аты, поверхность және беттік модельдің геометриясы көрсетілген, яғни беттік модельдің типі, выдавливание және сығып шығару биіктігі көрсетілген, Z бағыты көрсетілген және каркасты құралған изосызықтары көрсетілген. Переход құралын пайдалану арқылы екі беттің арасын үзіліссіз бетпен жалғау арқылы беттік модель құруға болады. Мысалы, келесі суретте берілген екі жазық бетке переход құралы арқылы беттік модель алуға болады. Жазық бет құралы, яғни плоская поверхность құралын пайдалану арқылы екі өлшемді объектілерден беттік модель құруға болады. Мысалы, келесі суретте берілген объектілерден плоская поверхность құралы арқылы беттік модель шығарайық. Ол үшін плоская поверхность құралын таңдау командасы орындалғанда объектілерді ерекшелеу туралы бұйрық шығады. Объектілер ерекшеленіп, Enter пернесі басылады. Сонда келесі суреттегідей беттік модель пайда болады. Пайда болған беттік модельдің қасиетін ашып қарағанда, беттік модельдердің аты поверхность, типі плоскость, және каркаста изосызықтары көрсетілген. Бет жақты модель құрудың келесі түрі ығысу құралы. Ығысу құралы арқылы дайын бет жақтан белгілі бір бағытқа ығыстыру арқылы жаңа беттік модель алуға болады. Ол үшін ығысу құралын немесе командалық жолға поверх смещение бұйрығын жасақ жеткілікті. Тұйықтау құралы арқылы беттің шеті немесе қисық сызық бойынша тұйықталған контур жасау арқылы жаңа беттік модель алуға болады. Бұру құралы арқылы 2D немесе 3D қисығын ось бойымен ығыстыра отырып, беттік модель алуға болады. Қима бойынша құралы арқылы көлденең қималар арасындағы кеңістік бойынша беттік модель құруға болады. Осымен бүгінгі дәрісімізді аяқтаймыз. Тыңдағандарыңызға рахмет.